Қазақстанда өндірілген өсімдіктің айтқыштары шетелдерге экспорттала бастады. Астанадағы кешенді құнарландырғыш шығаратын компания отандық нарықты қамтып қана қоймай, Тәжікстан мен Қырғызстан елдеріне де өз өнімдерін жеткізіп жатыр. Ал келер жылдан бастап Ресей нарығына шығуды көздейді. Ауыл шаруашылық дақылдарының барлық түріне пайдалы бұл био өнімге сұраныс артып келеді дейді мамандар. Себебі тыңайтқыш кез келген өсімдіктің өнімділігін 100%-ға дейін арттырады. Ал өндіріс орнының бір жылда 20 мың тонна сұйық және құрғақ өнім шығаруға қауқары бар. Біздің өнімдерді бау-бақшамен айналысатын шаруа қожалықтарынан бастап, аграрлы компанияларға дейін пайдалана бастады. Еліміздің әр өңірінен сұйық және құрғақ тыңайтқыштарға сұраныстар түсіп жатыр. Себебі біздің құнарландырғыштар топыраққа емес, өсімдіктің жапырағына үстінен себіледі. Бұл арқылы өсімдіктің өнімділігі арта түседі. Айта кету керек, компания өз жұмысын биыл ақпан айында бастады. Жобаға үкімет қолдау көрсетіп, бағдарлама бойынша 355 миллион теңге көлемінде грантқа қол жеткізген. Шаруасын ұршықша ерген өндіріс орны содан бері 400 миллион теңгенің өнімін өндіріп, ішкі нарықты толық қамтыды. Өндімілікті артылады, осы технология бойынша 30 және 100%-ға дейін апарады. Қазіргі уақытта қарап отырғанда компания осы мен айтып кеткендей жарты жылдың ішінде 400 миллионға артық продукция өндіріп, соны ары қарай фермерларымызға бәлесіне реализация жасағанмен, ары қарай мақсаты ары қарай өсіп, общий шығаратын продукция 20 мың тоннадан ай сайын шығаратын тоннасы ары қарай өсіріп, Ресей және мен айтып кеткендей Ресей, Украина мемлекеттеріне шығу, өйткені ең басты рынок та сол жақта. Экспорт потенциалымызды көтеру.